қолдау ма, қорлау ма? Осылай деп ашынған түркістандық кәсіпкер бір жылдан бері әділдік іздеп жүр екен. Емен есіктің арғы жағындағылардан еш әрекет болмаған соң бізден көмек сұрап отыр. Ескендір Құнанбаев 2017 жылы Түркістан қаласының әкімдігі өткізген конкурсқа қатысып, Оранғай ауылынан 8 гектар жерді мал жайылымына пайдалану мақсатында ұтып алған. Кейін ол аумақ Кентау қаласына өткенде жерді кәсіпкерлік мақсатқа пайдалану үшін қала әкімдігіне өтініш жазған. Әкімдік қолдап, қаулы шығарып берген. Бірақ құжатты кадастр бөлімінің басшысы жаратпай тастапты. Неге? Ескендір Құнанбаевты мазалаған сұраққа аймақтағы тілшіміз жауап іздеді. Түркістандық кәсіпкер Ескендір Құнанбаев өткен жылдың қарашасында осыдан дәл 5 ай бұрын редакциямызға хабарласып шағымын айтқан еді. Кәсіпкер мына жерді конкурс арқылы ұтып алған. Жолдың бойы өзеннің жағасы болғандықтан жазда демалушылар көп келеді. Қоқыстарын шашып, ластап кететіні де бар. Сондықтан 2019 жылы кәсіпкер ыңғайлы жерді гүлдендіріп, киіз үйлер тігіп этноауыл салуға бекінеді. Кентау қаласының әкімдігіне жерді кәсіпкерлік мақсатта пайдалану үшін өтініш жазған. Әкімдік қолдап, қаулы шығарып бергенімен құжатты кадастр бөлімінің басшысы жаратпай тастапты. Себеп кәсіпкерге тиесілі жер су қорғау аймағына жақын орналасқан. Оның үстіне ауыл тұрғындары да шағымданыпты мыс. 6 ноябрь күні менің атынан арыз түсіпті қаша прокуратураға ауыл тұрғындарын. Сол жердегі 10 ауыл тұрғынының несі бойынша Құнанбаевпен 2 жылдан бері ол жермен дауласып келатырық, үйтіп келатырық, бүйтіп келатырық деп. Кәсіпкердің үстінен Оранғай ауылының 10 тұрғыны арызданған. Біз оларды тауып тілдестік. Нақты қандай талап тілектер бар екенін сұрап білдік. Скандербек, осын таппай жүрмін ғой. Скандербек Құнанбаев. Осын танисыздар ма негізі? Жоқ, вообще көрген емес, білмейміз. Неге? Арызыңызды көрсетіп ғой. Бізге мысалы оның ешқандай несі жоқ, яны жоқ. Просто бізге бермеді де сол жерлерді, бізге. Тырнақшаның ішіндегі тұрғындардың шағымын негізге алып, Ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты жер ресурстарын басқару комитетінің маманы арнайы келіп тексеру жүргізген. Нәтижесінде ол 2017 жылы конкурс дұрыс өткізілмегенін және қажетті құжаттардың жеткіліксіздігін алға тартқан. Сөйтіп Түркістан облысы жер инспекциясы басқармасы кәсіпкерді сотқа беріпті. Ол жерде жалғыз мен конкурстан мен емес, 206 адам өткеміз. Мен кеше сотта алдың бірінші сотта айтқан тұрмын, ақыры конкурс дұрыс өткізілмеген болса, 206 адам бәрін тартыңыздар. Өйткені конкурста бір мияған естілген жоқ қой, жалғыз маңыз жүрді. 206 адам өтті ма, 206 адам бәрін беріңіздер ол кезде деп. Кәсіпкерлікті бұл қолдау емес, қорлау болды. Кәсіпкердің айтуынша 2017 жылы Түркістан қаласы әкімдігі өткізген конкурстың заңдылығын дәлелдейтін құжаттардың түп нұсқасы ұшты-күйлі жоғалып кеткен. Оны әкімдік қызметкерлері Кентауға көшіру кезіндегі қарбаласпен байланыстырыпты. Алайда шешінген судан тайынбас демекші, ауызы күйген кәсіпкер мұрағатты көтертіп, 2017 жылғы конкурсының заңдылығын дәлелдейтін құжаттардың көшірмесін тапқан. Қаулының дұрыстығын, конкурсқа қанша адамның қатысқанын, кімдердің комиссия мүшесі болғанын айғақтайтын құжатты өзін сотқа сүйреген облыстық жер инспекциясы басқармасына ұсынды. Олар бізге ұсынады, мына заңсыздар арқылы осыны мынандай кемшіліктер арқылы біз сотқа аламыз деп, а тексерген мекеме ол қалалық әкімдік қой, жер ресурстарын басқару комитетінің маманы тексерді. Сол тексеру үшін өзі дұрыс тексермеген. Осы мәселені қаузап, біздің тілшілер тиісті мекемелердің есігін тура 5 ай бұрын қаққан. Түркістан облыстық экономикалық мамандандырылған сотында іс қаралып жатыр деген жауап естідік. Араға уақыт салып, Ескендір Құнанбаевтың мәселесі тағы да кәсіпкерлер палатасы мен облыстық прокуратураның біріккен отырысында қаралды. Банкрот десек деп отыр мен қазір бұлай арасын. Мен жылқылар алып қойдым, мысалы қарүйлерді істетіп қойдым, сол жерден этнал салу үшін. Бірақ қазір ешқандай не болып жатқан жоқ, результат болған жоқ. Наоборот, мені жан жақтан қысым көрсетіліп, жерінің сот арқылы келісімшартты жойып тастап отыр қазіргі таңда. Мәселемді шешу үшін осы жерге келгем, қазіргі таңда енді шешіледі деп айтылып жатыр. Бұған дейін де бұл осылай айтылған, бірақ білмеймін енді қалай шешілетінін, оның шешілмейтінін. Сіздің арыздарыңызды қазір тастап біз қабылдап аламыз, кейін оны тиянақты ары қарай бақылауға аламыз. Кезінде аукцион арқылы берілген ол бумажный қағаз жүзінде жүрген, ешқандай цифрландыру мәселесіне кірмеген көп мәселелер.
ол жергілікті жердегі әр мемлекеттік қызметкердің салғырт қарағанның арқасында да болған мәселелер көп. Сіз ғана емес, басқа да кәсіпкерлер бізге келіп отыр. Сондықтан бұл өз шешімін табады деп біз үміттенеміз. Сіздің мәселеңіз бақылауда тұрады. Түркістан қаласы әкімдігі өткізген конкурстың заңдылығын дәлелдейтін құжаттардың түп нұсқасы үштігүйлі жоғалып кетуіне байланысты облыстық кәсіпкерлер палатасы жанындағы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес төрағасы кәсіпкердің мәселесін бақылауда ұстайтынын айтты. Ал қаншалықты бақылауда болатыны біздің назарда.